Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевке жаңадан құрылған Сауран ауданында бой көтерген әкімшілік іскерлік орталықтың бас жоспары таныстырылды. 60 гектарға жуық жерге әкімшілік ғимараты, мемлекеттік мекемелер, Сауран ауданының мәдениет үйі, саябақтар мен гүлзарлар және көпқабатты зәулім үйлер бой көтереді. Толығырақ тілші бейне материалында. Өмірзақ Шөкеев Сауран ауданында жасаған кезекті жұмыс сапарында ұйымдастыру құқықтық жұмыстардың барысын пысықтап атқарылған жұмыс нәтижелері бойынша мәжіліс өткізді. Сауранды кезең-кезеңмен газдандыру, ауыз су және ағын сумен қамту туралы атқарылып жатқан жұмыстардың барысы жайлы облыс әкімінің орынбасары Арман Сайбетов пен Сауран ауданының әкімі Ғани Рысбеков баяндады. Жаңа ауданның даму жоспары жайлы бөлісті. Сауран ауданының жаңадан құрылған аудан өте мәселе сұрақтар көп. Ұйымдастыру шаруалары, орналастыру шаруалары, жалпы халықпен жұмыс істеу сияқты әкімшілік орталығын қалыптастыру шаруалары. Арнайы группа құрылған болатын, жұмысшы топ Арман Сәбитов бастайтын. Соған осы өткен уақытта не істелді? Облыс әкімі жаңа аймақта жүзеге асып жатқан жұмыстарды бақылап, орын алған мәселелерге қатысты жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Ауданды абаттандыру мен көгалдандыруға күш салуды тапсырды. Жұмыс өте көп, жаңа ауданды құру оңай емес, күндіз-түні жұмыс істеу керек. Жаңа ауданға тек жұмысына білек сыбана кірісетін білікті мамандарды тарту керек, деді облыс әкімі. Қазіргі заманда қандай проблемалар бар? Қазіргі таңда қалай шешеміз? Соның бәрін отырып өшіріп талқылайық. Не жетіспей жатыр? Қандай көмек керек деген. Ал жаңа ауданды құру оңай шаруа емес. Мына жерде команда, жаңа жұмыс топ, күндіз-түні жұмыс істеу керек. Жаңа ауданның құрылуына байланысты атқарылатын барлық іс-шаралардың жүзеге асуы мен арнайы комиссия айналысуда. Әлеуметтік мәселелердің оң шешімін тауып, жаңа жұмыс орындарының ашылуы секілді маңызды мәселелерге басымдық берілген. Ал шаруашылық саласының қарқынды дамуына күш салынады. Түркістан облысынан Аскен Скандар, Олжас Байтуов, жаңалықтар.